Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін сіздермен 5301 деген нұсқаны талдайтын боламыз. Ал кеттік. Бірінші сұрақ. Сан мәнімен және бағытымен сипатталатын шама. Негізі физикалық шамаларды біз екіге жіктейміз. Олар біріншісі векторлық шамалар, екіншісі ол скалярлық шамалар. Так, векторлық шамалар дегеніміз ол сан мәнімен және бағытымен сипатталатын шамаларды айтамыз. Ал скаляр шамалар тек қана сан мәнімен ғана сипатталатын шамаларды айтамыз. Мысалға, сан мәнімен және бағытымен сипатталатын шамаларға біз жылдамдықты, үдеуді және күш, импульсті мысал ретінде алуымызға болады. Ал скаляр шамаларға масса, тығыздық, көлем, жол, уақыт деген сияқты. Мысалға, векторлық шамаларды алайық. Мысал, жылдамдық. Автомобиль 10 метр секунд жылдамдықпен қозғалып бара жатыр дейік. Сонда автомобильдің қандай да бір жылдамдықтың сан мәні бар, яғни сан мәні бар, және автомобильдің бағыты бар. Қандай да бір бағытпен қозғалып жатыр. Сонда сан мәнімен және бағытымен сипатталатын болса, ондай шамаларды біз векторлық шамалар деп айтамыз. Ал тек қана сан мәнімен сипатталатын шамаларды біз скалярлық шамалар деп атаймыз. Мысалға массаны алатын болсақ, масса мысалы 20 килограмм дене болсын, е? Сонда 20 килограмм ол тек қана сан мәнімен ғана сипатталып тұр. Массаның ешқандай бағыты жоқ. Қалған тығыздық, көлем, жол деген сияқты уақыт, олардың да тек қана сан мәні бар, сан мәнімен ғана сипатталады. Демек, бұл шамалар біз скаляр шамаларға жатқызамыз. Сосын векторлық шамалардың жоғары жағына мындай стрелка қоюымызға болады. Бұл вектор белгісі. Бұл векторлық шамалар екенін көрсетеді. Яғни, сан мәнімен және бағытымен сипатталатын шамалар, сан мәнімен және бағытымен сипатталатын шамалар біз векторлық шамалар деп атаймыз. Векторлық шамаларға ол жылдамдықты жатқызуымызға болады, е? Сонда бірінші сұрақтың жауабы жылдамдық деген А нұсқасы болды. Келесі. Серпімді деформацияланған дененің потенциалдық энергиясы. Потенциалдық энергиясының формуласын жазатын болсақ, Kx квадрат бөлінген 2. K деген бізде ол қатаңдық. X ол дененің деформациялануы. Созылуы немесе сығылуы. Ә, мысалы, пружинаны алатын болсақ, пружина. Осы пружинаның сығылуы немесе созылуы. Қатаңдықтың өлшем бірлігі ньютон бөлінген метр, x-тің өлшем бірлігі метр. K ньютон бөлінген метр мен анықталады өлшем бірлігі x-тікі метр. Ал энергияның өлшем бірлігі әрқашанда джоулмен. Демек, серпімді деформацияланған дененің потенциалдық энергиясы бізде D нұсқасында тұр екен. Дұрыс жауап да. Ал енді А нұсқасын көрейік. А нұсқасындағы су квадрат бөлінген 2 деген ол бізде электр өрісінің энергиясы. Ол су квадрат бөлінген 2 формамен анықталады. Ол электр өрісінің энергиясы. Ал енді екінші mv квадрат бөлінген 2 деген ол бізде кинетикалық энергия. mv квадрат бөлінген 2 ол бізде кинетикалық энергия. Келесі li квадрат бөлінген 2 ол бізде магнит өрісінің энергиясы. Магнит өрісінің энергиясы. Келесі MGH деген ол потенциалдық энергияның өрнегі. Үшінші есеп. Массасы 3 кг дейіне, яғни масса M тен 3 кг. Юпитер планетасы бетінде әрекет ететін ауырлық күші. G еркін сөйдеуі 24 ньютон бөлінген кг. Сонда бізге ауырлық күшін сұрап тұр.
Ağırlık kuşunun formülası F ağırlık massa kübitu erkün sürdüğü. Yani massanın erkün sürdüğünü kübitmesi M kübitu G F den MG. Bu ağırlık kuşun biri. Sonra 3'te kübit etim olsa men 24'ke ten bolat 272 Newton. 72 Newton деген бізде E нұсқасында тұр. Так, келесі есеп. 4-ші есеп. Массасы 6 килограмм. 6 килограмм. Газдың қысымы 200 килопаскаль. Маюкалардың орташа квадрат сыландығы біз сонда 200 килопаскалды паскалға өткізетін болсақ 213 дәрежесі паскаль. Орташа квадраттық жылдамдық 700 метр секунд. Так. Көлемі. Көлемді V әріппен белгілейміз. Көлемі табуымыз керек. Сонда молекулалардың ыдыс қабырғасына түсіретін қысымы, яғни молекуляр кеңістік теорияның негізгі теңдеуі формуласын жазайық. 3-тен 1 ро b квадрат. Бұл жерде ро деген тығыздық. Тығыздықтың формуласын жазатын болсақ, тығыздық массаның көлемге қатынасы. Сонда мына жерден біз роның орнына m бөлінген v-ны қоятын болсақ, формула мынандай өзгеріске келеді. 3-тен 1 m v орташа квадраттық жылдамдықтың квадраты. Так, осы жерден біз V-ны табатын болсақ, V тең, мына жерде P мен V-ның орны ауысады. Так, V жоғары шығады, P астына түседі. Сонда M V квадрат 3 P тең. Осы жерден ал енді оны қойып есептейік. Масса 6 килограмм, 6 көбейту 700-дің квадраты бөлінген 3, 3 көбейту p. Бізде 210 дәрежесі, 3 дәрежесі паскаль тең. Мына жерден енді 6 көбейту квадратқа тұратын болсақ, так, сонда 49 бөлінген көбейтетін болсақ 6 көбейту, но 2 нөлді мына жаққа шығаратын болсақ, оның дәрежесі 5 дәрежесі болады. Сонда мына жерде тағы да 2 нөл бар. 6 мен 6 кетеді. Мынау 4 нөл мен 5 кет қысқарып кетеді. Сонда мынау 5 1 нөлі. Сонда былай болады. 49 бөлінген 10. Бұл 4 10-нан 9-ға тең. Сонда 4 10-нан 9 метр куб деген бізде Т жауабында тұр. Түсінікті шығар деп ойлаймын мына жерден. Біз роның орнына массаның көлемге қатынасын алып кеп қойдық. Осы жерден көлем табатын болсақ, екеуінің орны ауысады. Осы жерде орнына қойып есептейтін болсақ, 4,9 метр куб деген шықты. Изобаралық процесс үшін термодинамиканың бірінші заңының математикалық өрнегі. Термодинамиканың бірінші заңының формуласын жазатын болсақ, Q тең дельта U плюс A. Бұл жерде дельта U деген бұл ішкі энергияның өзгерісі. Ішкі энергияның өзгерісі. А деген бұл жұмыс. Ал Q бізде жылу мөлшері. Яғни изобаралық процесс кезінде термодинамиканың бірінші заңы өзгермейді. Қалай болса солай жазылады. Е, сонда бізде 5-ші сұрақта B жауапта осындай формула тұр. Q тең дельта U плюс A деген бұл нұсқасында тұр екен. Келесі есеп. Массасы тұрақты идеал газдың T1
278 градус. Температурадағы көлемі V1 1 метр куб. Сол қысымда, яғни қысым өзгермейді бізде. Қысым өзгермейтін болса бізде P констант. Бұл яғни изобаралық процесс деген сөз. Изобара. Сонда температура 829 градус болғанда газдың көлемі V2-ні табуымыз керек. Бұл жерде енді Клапейрон теңдеуін пайдаланып шығарамыз. V1, V1 бөлінген T1, V2, V2 бөлінген T2. Клапейрон теңдеуін жазып алдық. Ал енді бізде есептің шартында қысым тұрақты деп отыр, яғни изобаралық процесс. Изобаралық процесс кезінде мынау P 0-ге тең. Қысым 0-ге тең. Сондықтан да қысымды жазбаймыз да, тек қана көлем мен температураны жазамыз. Сонда V2 бөлінген T2. Ал енді формадағы T1 мен T2 бізде Кельвин шкаласы бойынша алынған температура. Сонда біз градустан, градус температурадан Кельвин температурасына өтуіміз керек. Яғни Кельвин температурасына өту үшін біз 273-ті қосамыз. T1-ге 273-ті қосатын болсақ, үлкен T1 кеп шығады. Ал T2-ге қосатын болсақ, екінші температура келіп шығады. Тең. 278-ге қосатын болсақ, 273-ті бізде 1551 Кельвин шығады. Ал енді T2-ге қосатын болсақ, 1102 Кельвин шығады. Ал енді формулаға қойып есептейік. Ал енді V2-ні табатын болсақ осы жерден. V2 тең болады. T2 жоғары қарай көбейеді. V1-дің алдына V1 көбейту T2 бөлінген T1. V1 бізде 1-ге тең. Жазбасақ та болады. T2 бізде 1102 бөлінген 551. Сонда бөлетін болсақ, бізде 2 метр куб деген жауап шығады. 2 метр куб деген бізде D нұсқасында тұр. Түсінікті шығар деп ойлаймын. Мына жерден біз Клапейрон теңдеуін жазып алдық. Есептің шарты бойынша бізде изобаралық процесс деп айтылған. Сонда изобаралық процесс кезінде осылай жазылады формуламыз. Осы жерден V2-ні табатын болсақ, T2 көбейеді жоғары қарай, T1 астында қалады. Содан кейін біз градустан Кельвинге өттік. Яғни 2 градусқа да біз 270 қосамыз. Ол үшін келесі сұрақ. Электромагниттік толқынның қасиеттеріне жатпайтын. Электромагнит толқындар қасиеттері, ол электромагнит толқындар шағылады, жұтылады, сынады және поляризацияланады. Бұл барлығы электромагнит толқынның қасиетіне жатады. Ал бойлық толқын деген ол электромагнит толқындардың қасиетіне жатпайды. Сонда бізде жатпайтыны деп сұрап отыр. Сонда А нұсқасын аламыз. Яғни мысалы электромагнит толқындарға жарықтың өзін біз электромагнит толқын деп есептесек болады. Жарық бұл электромагнит толқын. Электромагнит толқын болғандықтан ол жарықтың сыну, шағылу, жұтылу деген процестер жүреді. Шағылу заңдары орындалады жарықта. Бізде қасиеттеріне жатпайтын бойлық толқындар деген анықтама. Келесі. Біртекті магнит өрісінде айналатын рамада пайда болатын электр қозғалғыш күші. Яғни электр қозғалғыш күштің бізге теңдеуі берілген. Магнит өрісінде айналатын. Мына жерден көресіз.
Ұштасақ. Сонда 12 синус 120 пи т. Заңы бойынша өзгеретін болса, электр қозғалтқыш күшінің амплитудалық мәні. Бізге бір текті магнит өрісінде айналатын рамада пайда болатын электр қозғауыш күшінің теңдеуі берілген міне, бізге амплитудалық мәнін сұрап жатыр. Ал енді гармоникалық тербеліс кезінде электр қозғауыш күштің теңдеуін жазайық. Сонда эпсилон максимум синус омега т. Осындай өрнекпен жазылады. Ал енді қарайтын болсақ, мынау синустың алдындағы тұрған бұл бізде электр қозғауыш күштің максимум мәні, яғни амплитудалық мәні. Сонда бізде эпсилон максимум бізде 12-ге тең. Эпсилон максимум 12 вольт. Яғни электр қозғауыш күштің амплитудалық мәні 12-ге тең. 12 вольт деген бізде сын нұсқасында тұр. Ал мынау синус пен т-ның арасындағы шама бізде ол циклдік жиілік деп аталады. Циклдік жиілік бізде есептің шарты бойынша қарайтын болсақ, синус пен т-ның арасындағы циклдік жиілік 120 пи-ге тең. Циклдік жиіліктің формуласы мынандай: 2 пи бөлінген т немесе 2 пи ню. Осындай формулалар бар циклдік жиіліктің. Т деген бұл жерде период, ню жиілік. Келесі. Толық жұтылған кванттың импульсы, яғни P тең бізде 3 көбейту 10-ның минус 27 дәрежесі секунд болатын ультракүлгін сәуленің толқын ұзындығын табуымыз керек екен. H Больцман тұрақтысы минус 34 дәрежесі жол көбейту секунд болса, толқын ұзындығы, ультракүлгін сәуленің толқын ұзындығы лямбда. Лямбдан сұрап жатыр. Яғни толқын ұзындықтың, біз лямбда әріппен белгілейміз, импульстың өрнегін жазайық. P тең H бөлінген лямбда. Осы жерден біз лямбданы табатын болсақ, лямбда тең, но P мен лямбданың орнына ауысады, сонда H бөлінген P тең. Орнына қоятын болсақ, H 6,63 оның минус 34 дәрежесі бөлінген 3 оның минус 27 дәрежесі тең. Так, бөлетін болсақ, сонда мынау қысқарып 2,121 оның 34 пен 27 кетеді, сонда бізде минус 7 қалды дәрежеде тең. Так, сонда мынау 221 дегендегі мынау 2 нөлді мынау дәрежеге өткізіп жіберетін болсақ, бізде 221 көбейту 10-ның минус 9 дәрежесі метр болады. 10-ның минус 9 дәрежесі ол нано деген нано метр болады, сонда 221 нанометр. Еттен 221 нанометр деген бізде е нұсқасында тұр. Келесі есеп. Та графикпен берілген есеп екен. Суретте x осы бойымен қозғалатын автобус координатасының уақытқа тәуелділік графигі көрсетілген. Автобус 0-ден 30 минут аралығында жылдамдығының модулі. Жылдамдығының модулі. Яғни координатаның x координатаның уақытқа тәуелділік графигі берілген бізде. Бізде 0-ден 30 минут аралығында, яғни 0-ден 10, 20, 30, мына жерге дейін. 30-ге дейінгі аралықтағы жылдамдығының модулі.
Бұл жерде қозғалыс графикке қарайтын болсақ, уақыт өтуімен байланысты координата теңдеуін жазатын болсақ, бұл жерде қозғалыс бір қалыпты қозғалыс. Бір қалыпты қозғалыс кезінде жолдың формасын жазайық. Орын ауыстыру. S тең V көбейту T. Ал енді S дегеніміз біз S соңғы координатадың бастапқы координатаның азайтындысына тең. Қоятын болсақ орнына X минус X нолевой тең V көбейту T болады. Сонда S-тің орнына біз мынаны апарып қойдық. Сонда бізде бастапқы координата X нолевой бізде 30-ға тең. Сонда мынау X нолевой тең 30. Ал соңғы координата 30 минут ішіндегі 0-ге теңіне. Бұл X. Сонда X тең 0 болғанда X нолевой тең V T деген формула келіп шығады. Осы жерден біз V-ны табатын болсақ, V тең X нолевой бөлінген T. Мынау көбейіп тұрған астына түсіп кетеді. Бөліміне түсіп кетеді. Ал енді есептің шартында мына жерде километр сағат деп жазылған, ен демек біз мынау минутты сағатқа өткізуіміз керек. Яғни бір сағатта 60 минут болатын болса, сонда бізде 30 минут ол жарты сағат деген сөз, е? X. Сонда X табатын болсақ, 30-ды бөлем 60-қа, сонда 0,5 сағат деген сөз. Сонда 30 минут ол жарты сағат. Бұлай келтіріп шығарудың қажеті жоқ, просто мен түсінікті болу үшін жазбадым. Яғни 30 минут ол жарты сағат. Жарты сағатта жүрген координатасы берілген бізге. Бізге жылдамдық табуымыз керек. Яғни жарты сағатта жүрген жолы x нөлі 30 километр. Т 0,5 сағат. Сонда бөлетін болсақ 60 километр сағат. 60 километр сағат бізде А нұсқасында тұр. Келесі есеп. 11-ші есеп. Барометр тау етегінде P1 тең 98.642 паскаль. Ал таудың төбесінде P2 тең 90.317 паскальді көрсетіп тұр. Әрбір 120 метр биіктікте, яғни H 120 метр биіктікте қысымның төмендейтіні белгілі болса, бұл штрих дей салайық, сонда 1333 паскалға төмендейді екен. Әр 120 метр биіктікте соншаға төмендейтін болса, таудың биіктігі H. Таудың биіктігін сұрап атыр. H тау деп қояқ. Енді суретін салайықшы. Мысалы, тау болсын, е? Бұлай. Сонда таудың етегі, сонда мынау таудың етегіндегі қысым P1. Ал таудың жоғары жағындағы қысым бізде P2 болсын. Сонда әр 120 метр биіктікте қысым соншаға азайған болсам, таудың биіктігін табайық.
Ал енді таудың етегінен таудың ең жоғары нүктесіне көтерілгенге дейін қысымның өзгерісін табайық. Қысым қанша өзгерді? Сонда дельта P P1 минус P2 сонда мен 98642-ден азайтатын болсам 90317-ні. Так, сонда 5 2 так 83 88325 паскалға дейін өзгереді екен. Так, ал енді қысымның өзгерісін тауып алдық. Енді 1 миллиметр сынап бағанасындағы қысым 1333 паскалға тең. Сонда бізде метр биіктікте қысым сонша өзгеріп жатыр. Демек бізде 8325 паскал қанша миллиметр сынап бағанасына тең болады? Ол жерден x табатын болсақ, x тең 8325-ті бөлемін 1333-ке. Так, бөлетін болсақ, 8325 бізде 6,2 2 деген миллиметр сынап бағанасы ба тең екен. Ал енді сонда 120 метр биіктікте соншаға төмендейтін болса мен таудың биіктігін табуым керек. Сонда таудың биіктігін табу үшін мен 120 метрді, яғни таудың биік әр 120 метрдегі метр биіктікті P-ға көбейтуім керек. Яғни бізде мына P, мына көбейтетін болсам 120 көбейту 6,2 тең болып 120. Так, 749 749 метр. Яғни бізде 749 метр деген С нұсқасында тұр. Біз сонда таудың етегіндегі мен таудың ең жоғары нүктесіндегі қысымның өзгеруін тауып алдық бірінші кезекте. Содан кейін біз 1 миллиметр сынап бағанасында 1333 паскал болатын болса, 8325 паскал қанша сынап бағанасына тең болады? Сосын оны біз 120-ға көбейттік. Сонда біздің таудың биіктігі келіп шықты. Ал енді келесі есеп төмендегі мысалдардың ішінде тербеліске жатпайтыны. Тербеліс. Тербеліс дегеніміз денелердің жуықтап немесе дәлме-дәл қайталануы. Яғни бұл жерде тербеліс, бесіктің тербелуі ол тербеліске жатады. Ағаш бұтағының тербелуі ол да тербеліс. Машинаның қозғалысы деген тек қана 3 деген А нұсқасын алатын боламыз. Өйткені мысалдардың ішінде тербеліске жатпайтыны бізде машинаның қозғалысы. Ол механикалық қозғалыс болып есептелінеді, ал тербеліске жатпайды. Келесі. Бұл қазанын қыздыратын пештің түтін шығаратын кірпіш мұржасы биіктігі дәл сондай темір мұржаға қарағанда түтінді көбірек тарту себебі. Пештің түтін шығаратын кірпіш мұржасы дәл сондай биіктіктегі темір мұржамен ауыстыратын болсақ, темір мұржа көбірек түтін тартуының себебі ол екі кірпіш пен темірдің жылу өткізгіштігіне байланысты болады. Сонда мына жерде жылу өткізгіштігі әртүрлі деген С нұсқасы. Дұрыс жауап С нұсқа болады. Келесі. Индуктивтігі 0,6 генри. Индуктивтікті біз L әріппен белгілейміз. 0,6 генри. Ток күші I тең 20
ампер. Егер ток күші 2 есе кемейтін болса, сонда ток күші 2 есе кемейтін болса дегенді былай жазамыз. I2 тең I1-ді 2-ге қатынас. Сонда I2 I1-дің жартысына тең. 2 есе кеміді. I1-ге қарағанда I2 2 есе кеміді дегенді солай жазамыз. Сонда мынау I1. Онда катушкадағы магнит өрісінің энергиясы. Магнит өрісінің энергиясын сұрап тұр сонда. Магнит өрісінің энергиясы. Так. Магнит өрісінің энергиясының формуласын жазатын болсақ, L I квадрат бөлінген 2. Сонда мен бірінші 20 ампер тоқ үшін магнит өрісінің энергиясын тауып аламын. Содан кейін 2 есе кемігендегі ток күші 2 есе кемігендегі магнит өрісінің энергиясын табамын. Содан кейін қанша есеге артты немесе кеміді соны табуымызға болады. Ал табатын болсақ, L бізде 0.6 I квадрат. Мына жерде I1, сонда I1-дің квадраты 400 болады, 20-ның квадраты бөлінген 2. Мына кетеді 200. Көбейтетін болсам, 0.6-ны көбейтейік 200-ге. Сонда 120. Так, 120 деген бізде жол. Ал енді келесі. L I 2-нің квадраты бөлінген 2 тең болады 0.16 көбейту. I 2 сонда бізде. I 2-ні тауып алайық. I 2 I1-дің жартысы, сонда ток күші 2 есе кемісе, сонда I1-ді мен 2-ге бөлем. Сонда 20-ны бөлетін болсам 2-ге 10 болады, 10 ампер. Сонда ток күші басында 20 ампер еді, сонда 2 есе кемейтін болса 10 ампер қалады. Сонда 10-ның квадраты 100, бөлінген 2. Мына 2-ге қысқарады 50. Мен 50-ді көбейтетін болсам 0.16-ға 30 деген жауап шығады. 30 жолы. Сонда қаншаға кеміп жатыр? Басында 20 ампер болған кезде ток күші. Ток күші 20 ампер болған кезде магнит өрісінің энергиясы 120 болатын болса, ток күші 2 есе кемігеннен кейін магнит өрісінің энергиясы 30 жол болды. Яғни 4 есе кемиді, дұрыс па? Сонда 4 есе кемиді деген С нұсқасын аламыз. Келесі. Массасы 4 кг болат билеушінің қыздырғанда, яғни массасы 4 кг қыздырдық, сонда жылу мөлшері 0.12 мега деген оның 6 дәрежесі жол энергия жұмсалды. Егер билеушенің бастапқы температурасы бізде 10 градус болатын болса, соңғы температурасы болаттың салыстырма жылу сыйымдылығы 500 жол килограмм градус. Бізде 4 килограмм болат билеушені қыздырғанда 0.12 мегажол энергия жұмсаған кезде оның соңғы температурасы қанша болады деп сұрап жатыр. Соны табу керек та. Ал енді жылу мөлшерінің формуласын жазайық. С М Т минус Т нулевой. Осы жерден біз Т табуымыз керек. Бірінші одан алдын мен мынау жақшаның ішіндегін тауып алайын. Сонда Т минус Т нулевой тең болады. Мынау көбейіп тұрған астына түсіп кетеді. С М деген астына түсіп кетеді. Сонда Q бөлінген С М болады. Ал Т нулевой мына жаққа плюс болып өтеді, оң жаққа плюс болып өтеді. Сонда Т тең Q бөлінген С М плюс Т нулевой болады. Осы жерден енді орнына қойып есептейік. Т тең. Мынау не үшін астына түсіп кетті деген сұрақ туындауы мүмкін.
оны былай түсіндірейік. Мысалы q тең см дельта т деп жазайық. т2 минус т минус нулевой дельта т деп жазуымызға да болады. Сонда арасында көбейту түрі формуланы табудың бір жолы оған сан беру. Сан беру арқылы біз формуланы табуымызға болады. Мысалы мына екеуін көбейтетін болсақ мынау кеп шығу керек. Сонда сан береке мысалы 3 көбейту 2 тең 6 дейтін болсақ мысалы. Сонда мынау 3-тің орнында менде мынау тұр. Ал 2-нің орнында менде мынау тұр. Мен 2-ні табу үшін мысалы 6-ны 3-ке бөлуім керек. Дұрыс па? Сонда тын табу үшін Q-ді С көбейту M-ге бөлемін. Осылай С көбейту M астына түсіп кетеді. Қоятын болса енді орнына 0.2 оның 6 дәрежесі бөлінген С бізде 500 көбейту 4 плюс 10 тең бұл 0.2-ні мен бөлетін болсам 20 мыңға дәрежені қысқарта салайық. Былай істейік. 2.5 дәрежесі деп жазып алуыма болады мынан. 1.0 мен мынан 0 кетеді. Сонда астында 2 көбейту 10-ның 3 дәрежесі қалады. Сонда 2 мен 2 қысқарып кетеді. 5 пен 3 кетеді. Сонда астында жерде 2 қалды. Плюс 10. Оның екінші дәрежесі деген ол 100. 100-ге 10-ды қосатын болсам, сонда 110 градус деген болады. Түсінікті шығар, иә? Мынаны көбейтетін болсақ 20 мың. 2 мың. 2 мың. 2 мыңды 2 көбейту 10-ның 3 дәрежесі деп жазып аламыз. Сонда 2 мен 2 қысқарып кетеді, дәреже айырылады. Сонда бізде 110 градус деген Е нұсқасында тұр. Келесі. Өзара параллель жалғанған қатаңдықтары 1000 ньютон бөлінген метр және 20 ньютон бөлінген сантиметр. Екі серіппені созғанда 15 жол жұмыс атқарылса серіппенділік күші. Яғни қатқандықтары берілген өзара параллель жалғанған К1 1000 ньютон бөлінген метр, ал К2 бізде 20 ньютон бөлінген сантиметр. Біз сантиметрді метрге ауыстыратын болсақ, сонда сантиметр 10-ның минус 2 дәрежесі болады, 20 ньютон бөлінген так, 10-ның минус 2 дәрежесі метр. Бұл 10-ның минус 2 дәрежесі жоғары шығып, оның 2 дәрежесі болса, сонда көбейтетін болсақ 2000 ньютон бөлінген метр. Так, созғанда 15 жол жұмыс атқарылды. Серпімділік күші табу керек F. Сонда 2 серпі берілген бізге. Бір серіппе былай жалғанған, екінші серіппе былай жалғанған. Екеуі бір-біріне параллель жалғанған да. Екеуін бүйтіп созған кезде А жұмыс атқарылған. Бұның қатаңдығы К1, екінші серіппенің қатаңдығы К2 болсын. Осында бізге серпімділік күшін табуымыз керек. Екеуі параллель жалғанған кезде қатаңдықтар жалпы қатаңдық қосылады. Сонда К жалпы тең болады бізде К1 плюс К2 тең. Сонда мен 2000-ға 1000-ді қосатын болсам 3000 ньютон бөлінген метр. Ал енді біз деформацияланған серіппенің потенциалдық энергиясының формуласынан пайдаланып потенциал энергияның өзгерісі атқарылған жұмысқа тең болады. Сонда К x квадрат
бөлінген 2 деген формуламыз бар ғой. Сол жерде мен x тауып аламын. X табатын болсақ, x-тен но астындағы жоғары қарай көтеріледі, а-ның алдына, а k астына түседі. Сонда 2a бөлінген k. Но x-тің квадраты болғаннан кейін мынаның түбір астына аламын. Тең. Сонда 2 көбейту 15 бөлінген k бізде 3000 турасында тең. Сонда 30 бөлу 3000 1 0 мен 1 0 қысқарады, 3 пен 3 кетеді. Сонда 1 бөлінген 100 ол 0 бүтін 100-ден 1 турасында шығаратын болсақ 0 бүтін 10-дан 1 шығады. Ал енді x тауып алдық. Енді серпімділік күші формуласын жазатын болсақ, F тең KX. K бізде белгілі, міне 3000 тауып алдық. X бар. Сонда 3000-ді көбейтетін болсам 0.1-ге, сонда бізде 300 ньютон деген шығады. 300 ньютон бізде E нұсқасында. Так, түсінікті шығар деп ойлаймын. Параллель жалғанды деп атыр есептің шарты бойынша. Параллель жалған кезде қатаңдықтар қосылады. Біз жалпы қатаңдық тауып алуымыз керек. Сонда 3000 ньютон бөлінген метр болды. Ал енді потенциал энергияның өзгерісі атқарылған жұмысқа тең. Сонда біз осы жерден x тауып аламыз. X тауып алғаннан кейін F тен Kx серпімділік күшінің формуласына қойып күшті табамыз. Келесі. Массасы 20 грамм керосин жанғанда бөлінетін жылу мөлшері, яғни массасы m индексіне керосин деп қояйық. 20 грамм. Граммды килограммға ауыстыратын болсақ, 20 оның минус 3 дәрежесі килограмм болу. Яғни 1 килограмм 1000 грамм. Сонда мен оны 1000-ға бөлетін болсам, 20 оның минус 3 дәрежесі килограмм болады. Ал енді массасы 32 килограмм суды қыздыруға жұмсалса, яғни 20 грамм керосин жанғанда бөлініп шығатын жылу мөлшері 32 килограмм суды қыздыруға жұмсалса, м су, судың массасы бізде 32 килограмм. Су температурасының өзгерісі бізде жану жылуы берген 46.6 дәрежесі жол килограмм. Но мега дегенді өткізіп алдық. Мега деген оның 6 дәрежесі болады. С 4200 жол килограмм градус табу керек. Температурасының өзгерісі соны дельта Т. Яғни суды қыздыруға кеткен жылу мөлшері СМ дельта Т керосинді жанғандағы бөлінетін жылу мөлшеріне тең. Яғни екі теңдеуді мен теңестіремін. Өйткені есептің шарты бойынша 20 грамм керосин жанғанда бөлінген жылу мөлшері массасы 32 килограмм суды қыздыруға жұмсалса, яғни екеуіндегі жылу мөлшері бір-біріне тең. Сондықтан да екеуін теңестіремін. Так, теңестіретін болсақ, мына жерде судың массасы mc деп қояйық. Индексіне анно керосиннің массасы. Сонда QM керосин тең С М су дельта Т. Осы жерде мен дельта Т-ны табатын болсақ, дельта Т тең көбейіп тұрған астына түседі. QM керосин бөлінген С М су. Ал енді орнына қойып есептейік. Тең Q 46 10-ның 6 дәрежесі көбейту м керосин. Керосиннің массасы бізде 20 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі с бізде 4200 судың массасы 32.
мына жерде 10-ның 6 дәрежесі мен 10-ның минус 3 дәрежесі қысқарады, сонда 10-ның 3 дәрежесі қалды мына жерде. Ал енді сонда 46 мыңды бөлетін болсам мен 4200-ге, оны бөлетін болсақ 32-ге, бізде 3. Так, қайда кетті? Көбейту 2. Так, ал енді есептейміз. Сонда так, тағы нелерді қысқартуымызға болады? Мысалы, мына жерде 2 0 мен мынаны 3 0 кететін болса, мына жерде 1 0 қалады. Сонда мынада 2 мен мынаны кететін болса, мына жерде 21 қалады. Сонда бізде 4600 бөлу 32 көбейту 21. Ал есептейін, 4600 бөлінген 32 бөлінген 21. Сонда бізде 6,8 деген шықты. Оны көбейтіп бөлген кезде ол жуықтап алғанда 7 градус дегенге сәйкес келеді. 17-нің есеп 7 градус деген бізде Е нұсқасында тұр. Он сегізінші есеп. Суретте зарядтың уақытқа тәуелділігі графигі көрсетілген, ток күшінің уақытқа тәуелді өзгерісінің теңдеуін жазуымыз керек. Ал міне, қарайтын болсақ, бізде мынау Q заряд, зарядтың T уақытқа тәуелді графигі көрсетілген. Яғни бұл жерде гармоник тербеліс, яғни космос заңы бойынша өзгеріп жатыр. Зарядтың формуласын жазайық. Q максимум косинус омега T. Енді графиктен біз Q максимумды табайық. Q максимум ол зарядтың амплитудалық мәні. Яғни бізде мынау 1 көбейту 10-ның минус 2 дәрежесі кулонға тең. Сонда 1 жазбайық, 10-ның минус 2 дәрежесі кулон дей салайық. Ал енді маған омеганы табу керек. Омеганы табу үшін оның формуласы 2π бөлінген T. Бұл жерде бізде T жоқ екен. T ол период, тербеліс периоды. Тербеліс период деген бір рет тербеліс үшін кеткен уақыт. Сонда мына жерден мына жерге келген дейін ол бір рет тербелді. Яғни T. Яғни бір рет тербеліс үшін кеткен уақыт мынау. Бізде тербеліс периоды болып есептеледі. Сонда T 4-ке тең. Сонда орнына қоятын болсақ 2π бөлінген 4 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі. Мынау минус 3 дәрежесі мынау жерде тұр. Так, есептейміз енді. Сонда 2 мен 4 қысқарады. Сонда 0,5 1 бөлінген 2 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі жоғары қарай плюс 3 болып кетеді. Пи көбейтетін болсақ, 10-ның 3 дәрежесі 0,5-ке бізде 500 пи деген шығады. Ал енді біз Q максимумды тауып алдық. Мына жерден омеганы тауып алдық. Енді зарядтың теңдеуінің орнына алып барып қоятын болсақ, сонда Q тең болады бізде 10-ның минус 2 дәрежесі косинус 500 пи Т. Ал енді маған ток күшінің теңдеуін табу керек. Ол ток күшінің теңдеуін табу үшін зарядтан алынған бірінші реттік тоңды, бір рет зарядтан тоңды алатын болсақ, онда ток күші келіп шығады. Дұрыс па? Ал сонда мен 10-ның минус 2 дәрежесі косинус 500 пи Т-дан бір рет туынды аламын. Тең. Сонда мынау 500 пи деген алдына түседі. Косинустың алдына. Сонда былай болады. 500 көбейту 10-ның минус 2 дәрежесі пи. Косинустың туындысы минус синус. Синус болады да мынау минусты алдына шығарып жіберейік. Синус. Мынау қалған 500 пи ті өзі жазыла береді. Өйткені бұл күрделі функция. Күрделі функцияның туындысы болып отыр. Тең.
мына жерде мына 500-дің 2 нөлі мен мына жерде минус 2 кетеді, қысқарады. Сонда бізде минус 5 пи синус 500 пи т деген теңдеу пайда болды. Ол жерден енді жауаптардан іздейтін болсақ, минус 5 косинус минус 5 синус пи т деген ол с нұсқасында тұр екен. Минус 5 пи синус 500 пи. Яғни біз мынау зарядтың гармоник тербеліс теңдеуін жазып алдық, графиктен зарядтың максимум мәнін таптық, одан кейін циклдік жиілікті есептеп таптық. Ал зарядтан алынған бірінші ретік туынды ол ток күшіға тең. Яғни туынды алдық, одан кейін біз ток күшінің теңдеуін таптық. Келесі. Ұзындығы 1 метр тік ұстап тұрған таяқтан жерде 1,3 метр көлеңке пайда болады. Ұзындығын біз L-мен белгілеп алайық. L 1 дейік. L 1 тең 1,1 метр. Яғни таяқты тік ұстап тұрған кезде оның ұзындығы. Ал таяқтың жерге түсіретін көлеңкесін біз S деп алайық. S 1 1,3 метр. Ал енді телеграф бағанасының көлеңкесі таяқшаның көлеңкесінен 5,2 метрге ұзын. Яғни біз көлеңкенің S-пен белгілеген едіге. Сонда мен телеграф бағанасының көлеңкесін S2 деп жазамды. Сонда S2 таяқшаның көлеңкесінен 5,2 метрге ұзын. Сонда таяқшаның ұзындығы 1,3 метр. Яғни S1 плюс 5,2 деп жазам. Дұрыс па? Мына жерге мен қосам. Яғни таяқшаның көлеңкесінің ұзындығынан 5,2 метрге ұзынырақ болса, яғни мына жерге S1-дің орнына мен мынаны әкеп қоям. 1,3-ті. Сонда 1,3-ке қосатын болса 5,2-ні бізде 6,5 метр деген шығады. Яғни телеграф бағанасының көлеңкесі ол 6,5 метр. Ал енді маған табу керек бағананың биіктігін табу керек. Ол L2-мен жазайық. Бұл геометриялық оптикаға байланысты берілген есеп. Бұл жерде бірінші суреттен салатын болсақ, мысалы мынау таяқ болсын. Оның ұзындығы L1, ал көлеңкесі S1 болсын. Ал мына жерде үлкен бір телеграф бағанасы тұр. Көлеңкесі. Мынау L2, мынау S2 болсын. Сонда бұлай жалғастыратын болсақ, мысалы. Мына жерде 2 3 бұрыш пайда болады. Дұрыс па? Сонда мынау 2 3 бұрыш бір-біріне ұқсас деп ұшбұрыштардың ұсақтығынан пайдаланып шешетін есеп, яғни геометрияға байланысты. Сонда мына үлкен ұшбұрыш кіші ұшбұрышқа ұқсас деген сияқты да. Мысалы мына жерге мен А, Б, С деп жазатын болсам, ал мына жерге А1, Б1, С1 деп жазайын. Сонда мынау ұшбұрыш А, Б, С ұқсас ұшбұрыш А1, Б1, С1-ге. Түсінікті ғой? Яғни сонда мына AB-ның A1-B1-ге қатынасы AC-ның A1-C1-ге қатынасына тең болады. Сонда AB деген жерде бізде L2, L2-ның L1-ге қатынасы тең болады. S2-ның S1-ге қатынасына. Енді осы жерден біз L2-ні табатын болсақ, мына L1 мына жоғары қарай көбейеді. Сонда S2 көбейтілу L1 бөлінген S1. S2 бізде мен тауып алдық. 6,5 метр. 6,5 көбейту L1 бізде 1,1 метр бөлу S1 1,3 метр. Так, есептейтін болсақ бізде так, қазір калькулятормен есептейік. Мына жерде алты бүтін оннан бес көбейту бір бүтін оннан бір бөлу бір бүтін оннан үш. Бес бүтін оннан бес деген шықты. Так, бес бүтін оннан бес бізде А нұсқасында тұр екен. Так, мына жерге жазып қояйық. Бес бүтін оннан бес
метр. Келесі есеп. Суретте электромагниттің магниттік полюстері көрсетілген, онда тұрақты ток көзінің оң және теріс полюстер. Мынау бізде электромагнит. Электромагниттің полюстері көрсетілген, яғни бұл электромагниттің айналасында магнит өрісі бар деген сөз. Сонда электромагниттің магнит өрісінің сол жағында солтүстік полюс, оң жағында оңтүстік полюс орналасқан. Ал енді мынау жерден ток өтетін болса, өткізгіште оның айналасында да электр өрісі, магнит өрісі туындайды. Магнит өрісі пайда болады. Сол кезде мына жерде электромагниттің магнит өрісінің стрелкасы N болатын болса, токтың магнит өрісі мына жерде S болады. Яғни мына өткізгіштен ағып атқан токтың магнит өрісі мына жерде былай стрелка жасап қояйық. N, S. Ал мына жерде S болатын болса, ол электромагниттің оңтүстік полюсі. Ал өткізгіштің полюсінде мына жерде N пайда болады. Сонда магнит күш сызықтары N-нен S-ке қарай бағытталған болады, дұрыс па? Әрқашанда тұрақты магнит жазатын болсақ, N S болатын болса, күш сызықтары N-нен S-ке қарай бағытталған. Бұлай. Сонда бізде мынау ток өтіп атқан кезде, яғни мына жер оң полюс, ал мына жер теріс болады екен, сонда ток былай қарай ағып атыр. Мына жерден былай. Былай. Былай ағып атқан болса, сонда N полюстен S полюске қарай магнит күш сызықтары бағытталып жатыр. Яғни бұның бағытын біз оң қол ережесі немесе бұранда ережесімен анықтайтын едік қой. Мынау суретке қарайтын болсақ, мысалы, мынау бас бармақ бізде магнит күш сызықтарының бағытын көрсетеді. Ал мынау төрт саусақ бізде токтың бағытын көрсетеді. Сонда N-нен S-ке қарай бағытталатын болса, бізде екіншіде оң полюс болады, ал біріншіде теріс полюс болады. Яғни мынау сурет арқылы түсініп алсақ болады. Келесі. Яғни бізде бірде теріс полюс, екіде оң полюс деген А нұсқасы. Дұрыс жауап А. Көлемі 0,4 метр куб. Су дене суға батырылғанда әрекет ететін архимед күші G берілген бізге 10 ньютон бөлінген килограмм. Судың тығыздығы әрқашанда 1000-ға тең. Килограмм бөлінген метр куб. Бізге табуымыз керек архимед күші. F архимед. Архимед күшінің формасы F архимед тең бізде ро V G. Орнына қойып есептейтін болсақ 1000 көбейту 0,10-дан 4, көбейту 10. Сонда барлығын көбейтетін болсақ, бұна жерде 2, 1, 0 мен 1, 0 кетеді қысқарады. Сонда көбейтетін болсақ 4000. 4-ті 1000-ға көбейтетін болсақ 4000. Бұны біз 4, 10-ның 3 дәрежесі деп жазуымызға болады. Немесе 4 килоньютон деп жазуымызға болады. Яғни мұна жерде 4000, 4 килоньютон. Содан кейін 4, 10-ның 3 дәрежесі. Және 4000 деген А, F, H жауаптары болады. Келесі. Қысымы 3,2 паскальға тең. Газ молекуласының орташа квадраттық жылдамдығы 40 метр секунд болатын болса, газдың тығыздығын табуымыз керек. Яғни бұл жерде біз молекуляр кинетик теорияның негізгі теңдеуін пайдаланамыз. Ро в квадрат деген осындай формамыз бар еді. Осы жерден біз ро-ны табатын болсақ, ро тең мынау 3 мынау астындағы жоғары қарай шығады. Бұға көбейеді, ал в төмен түсіп кетеді. Сонда 3p бөлінген в квадрат. Сонда 3 көбейту p бізде 3,2 кило деген оның 3 дәрежесі паскаль. Мына жерде кило паскаль. Ал енді 40-тың квадраты 16. Осылай.
Ал енді есептейтін болсақ, так. Былай-былай, тең. Мына жерде мына 2 0 жоғары шығады да минус 9, сонда мына жерде минус 2 мен 3 қысқарып кетеді. Мына жерде 2 0 мен мына жерде 3 0 кетті, қысқарады. Сол кезде мына жерде оның бір дәрежесі қалды, 1 0 қалды. Сонда мынау көбейтетін болсақ, мына жерде 32 болады. 32. Сонда 32 мен 16 қысқарады, мына жерде 2 қалады. 2-ні 3-ке көбейтетін болсақ, бізде 6 килограмм метр куб деген шығады. Келесі, токтың әсерлері. Ток негізінен жылулық әсер көрсете алады, магниттік әсер және химиялық әсер көрсетеді. Токтың сонда 3 әсер бар. Ол магниттік әсер, жылулық және химиялық. Мына жерде дыбыстық жоқ, ток ондай әсер көрсетпейді, токтың ондай әсері жоқ. Дыбыстық индукциялық жоқ, гравитация жоқ, ондай ядролық жарықталыну ондай әсерлерді көрсетпейді, тек қана сол ток магниттік әсер көрсете алады, жылулық және химиялық. Бұл әсерлерді біз мысалы магниттік әсерді Фарадей тәжірибесінен көруімізге болады, иә, мысалы Эрстед тәжірибесінен. Жылулық әсерін біз Джоул-Ленц заңын алуымызға болады, мысалы ток өткен кезде өткізгіш қызады. Ал химиялық әсер біз электролиз заңын мысалға келтіруімізге болады, иә, мысалы өткізгіштен ток өтетін болса, мына электродтардан оң және теріс иондар бөлінеді және одан ток өтеді, зат бөлінеді. Келесі, магнит өрісінің күш сызықтарының сипаттамасы, яғни магнит өрісінің күш сызықтарының сипаттамасы, ол бізде мына ампер күшін жазатын болса, ампер күшінің формуласы былай: F ампер тең B I L синус альфа. Осы жерден B бізде ол магнит индукция векторы. Бұны табатын болсақ, ну, көбейіп тұрған астына түседі. F ампер бөлу I L синус альфа. Сонда мына магнит өрісінің күштік сипаттамасы мынау B. B күшке тұра пропорционал. Яғни магнит өрісінің күштік сипаттамасы болып табылады. B деген бізде ол магнит өрісінің индукциясы. Магнит индукция векторы былайша айтқанда. Сонда магнит индукция векторы деген бізде B нұсқасында тұр. 24 B нұсқасы болды. Келесі. Бізде жазық айна формуласын табу керек екен. 25-ші сұрақта. Ал негізі айнаның екі түрі бар еді, ол жазық айна және сфералық айна. Жазық айнаның формуласы мындай: D тең минус F. Яғни мынау D деген бізде денеден кескінге дейінгі, денеден айнаға дейінгі қашықтық болатын болса, F ол кескін. Яғни бізде кескін мен дененің өлшемі бірдей болады. Яғни мысалы жазық айнаны сатып алсақ, мына жерде қандай да бір дене тұр, сонда кескін мен мына арақашықтық бірдей болады. Мына дене болатын болсын, онда яғни дене мен айна арасындағы арақашықтық D, ал айна мен кескіннің арақашықтығы F. Сонда мына арақашықтық пен мына арақашықтық тең болады да бір-біріне. Сонда осындай жауап табайық. F G ответінің түрі екен, D тең минус F деген. Келесі есеп. Дене координатасының уақыт өтуімен А нүктеден Б нүктеге өзгеретін болса, дененің орын ауыстыру және орын ауыстыру векторының координата үстеріне проекциялар. Я, бұл есепте біз координатадан пайдалануымыз керек, сол үшін координаталар системасын, яғни координата жүйесін салуымыз керек. Былай болсын, е? Сонда бізде А нүктенің координатасы мынау. А нүктенің координатасы берілген. А нүктенің координатасы минус 1 мен 2. Ал Б нүктенің координатасы бізде 5 пен 3. Яғни мынау бірінші тұрған бізде X, екіншісі Y болады, е, мынау X,
y. Сонда а нүктенің координатасы x минус 1, яғни мына жер 0 болатын болса, минус 1 мына жер деп алайық. X минус 1, ал y 2. 1, 2. Сонда минус 1 мен 2-ні бұлай қосатын болсақ, сонда а нүктен мына жерде тұр. Сонда мына а нүктенің координатасы бізде минус 1-ді 2 деген болды. Ал енді б нүктенің координатасы табайық. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Мына жерде x 5-те тұр, ал y 3-те тұр. Демек, мына жер 3 болады. Сонда мына 3-пен біз 5-ті былай қосатын болсақ, мына жерде b нүктенің координатасы шығады. 5-те 3 деген. Ал енді біз a нүкте мен b нүктені былай қосайық. Былай қосатын болсақ, мына жерде мына ара қашықтық бізде орын ауыстыру векторының, яғни мынаған x осіне түсіретін болсақ, мына ара қашықтық орын ауыстырудың x осіне проекциясы болады. Сонда бұны sx деп қоямын. Ал мына ара қашықтық бізде y осіне проекциясы болады. Бұлай түсіретін болсақ, сонда мына ара қашықтық мынау s y осіне проекциясы. Орын ауыстырудың y осіне проекциясы, ал мынау x осіне проекциясы. Сонда x осіне проекциясы дененің қанша? Мына ара қашықтық бізде қаншаға тең? Мына жер 0-ден 5-ке дейін 5, ал тағы мынау 1 бар, сонда 6 болады. 6 метр. X осіне проекциясы 6 метр, ал y осіне проекциясы бізде 2 мен 3-тің арасы ол 1. Дұрыс па? SY тең 1 метр. Ал енді тауып алдық. SX 6 метр, SY 1 метр дегенді таптық. Ал енді біз орын ауыстыруын табуымыз керек. Орын ауыстыру ол дененің бастапқы және соңғы нүктелерін қосатын түзу сызық. Яғни мына жерде қарайтын болсақ, тік бұрыш, үш бұрыш пайда болды. Мысалы мына жер былай 6, ал мына жер былай 1 метр болсын. Мына былай қосатын болсақ, тік бұрыш, үш бұрыш, мына жер 6, мына жер 1. Сонда мынау 6 мен 1 ол үш бұрыштың катеттері, ал мынау гипотенуза. Сонда бізге гипотенузаны табу керек. Сонда тік бұрыш, үш бұрыштың гипотенузаны табу үшін біз Пифагор теоремасын қолданамыз. Сонда s тең болады бізде sx-тің квадраты плюс sy-тің квадраты. Сонда sx-тің квадраты бізде sx 6-ға тең. Сонда 6-ның квадраты 36 плюс 1-дің квадраты 1. Түбір астында. Сонда қосатын болсақ 37 деген шығады. Түбір астында метр. 37 метр деген бізде е нұсқасына тұр екен. Кеттік. Пеште 10 кг тас көмірді жағу үшін m тас көмірдің массасы 10 кг. 10 кг тас көмірді жағу үшін 1 кг құрғақ ағаш отын ретінде пайдаланды. Яғни m ағаштың массасы бізде 1 кг. Отынды толық жанғанда бөлінетін жылу мөлшері. Бізде тас көмірдің жану жылуы және ағаштың жану жылу берілген. Жазбай қоя салады. Бізге табу керек. Тас көмірімен отын жанған кезде толық бөлініп шығатын жылу мөлшерін табу керек. Сонда Q толық деп қояйық. Сонда бізде тас көмір жанып жатыр. Сонда тас көмір үшін QM болады. Мына жерде тас көмірдің массасы және тас көмірдің жану жылуы. Сосын ағаш жанып жатыр. Ағаш жанған кезде Q ағаш, M ағаш. Яғни біз тас көмір мен ағаш үшін жазып алдық. Сонда толық жанғанда бөлінетін жылу мөлшерін табу үшін мен тас көмірдің жылу мөлшеріне қосам ағаштың жылу мөлшерін. Сонда бізде қанша жанғанда бөлінетін толық жылу мөлшері кеп шығады. Дұрыс па? Яғни түсінікті шығар деп ойлаймын. Мына жерде тас көмір жанып жатыр пеште, и ағаш жанып жатыр. Сонда ағаш пен тас көмірдің жылу жанғанда бөлініп шығатын жылуын қосатын болсам, менде толық жылу мөлшері келіп шығады. Сонда тас көмірді табатын болсақ, Q тас көмір тең болады. Тас көмірді 22.7
оның 7 дәрежесі көбейтеміз. Тас көмірдің массасы бізде 10. Көбейтетін болсақ 27, 7 дәрежесі жол. Ал енді Q, мен ағаштыкін табуым керек. Ағаштыкі бізде 1, оның 7 дәрежесі көбейді 1. Көбейтетін болсақ оның 7 дәрежесі, мына жерде 1 жаза берейік, 1 көбейді жол болады, иә. Ал енді екеуімен қосам. Сонда Q толық жыл мөлшері Q ағаш пен Q тас көмірдің қосындысына тең, яғни 20 мен орнын ауыстырып жазсақ та болады. Плюс 1 көбейту оның 7 дәрежесі. Сонда 27-ге 1-ді қосатын болсам 28 оның 7 дәрежесі жол. Яғни бізде 28 оның 7 дәрежесі мен жүйе нұсқасына түреген, тағы да бұлай жазуымызға болады. 27 28 дегенде тең, біз мына 1 0-ді 28-ге көбейтетін болсақ, сонда 280 болады. Дәреже 1-ге кемиді. Сонда оның 6 дәрежесі жол болады. Сонда 280 мегажол. Жоспа, оның 6 дәрежесі деген ол мега деген сөз. Болса жазуымызға болады. Келесі есеп. 28. Жиілігі 50 герц. Ню тең 50 герц. Айнымалы ток тізбегінде сыйымдылық кедергі. Сыйымдылық кедергіні біз x индексіне сымен жазамыз. Бұл 5-10. Болса конденсатордың сыйымдылығын табуымыз керек. Конденсатор сыйымдылығы С әріппен белгілейміз үлкен. Яғни біз бұл жерде сыйымдылық кедергінің формуласынан пайдаланамыз. Сыйымдылық кедергінің формуласы x тең 1 бөлінген омега С. Ал омега дегеніміз бұл жерде бізде циклдық жиілік. Циклдық жиіліктің формуласы 2π бөлінген T немесе 2π ν. Бізде есептің шартында ν берілген, е, жиілік. Сонда біз мына формадан пайдаланамыз да омеганы тауып аламыз. Омеганың орнына мына жерде омеганың орнында мынаны алып келіп қоятын болсақ егер. Сонда формула былай болады. X S тең болады. 1 бөлінген 2π ν С. Осы жерден сын табатын болсақ 1 бөлінген X пен сынның орнына ауысады. 2π ν X С тең болады. 1 бөлу 2π деген бізде 6.128, е, π 3.114-ке тең. Көбейту 50, көбейту 5. Тең. Есептеген кезде 6.14, 10 дәрежесі минус 4 фарад, немесе бұны 64 милли 10-3 дәрежесі фарад деп жазуымызға болады. Фарад. Яғни 1-0-ді бұлай қарай өткізетін болсақ, мына жерде 4-тің орнына 3 қалады. Сонда бізде 28-дің D және H. D және H болып тұр. Келесі есеп. Массасы 1 грамм көмір қышқыл газының молекулалар саны, массасы 1 грамм көмір қышқыл газының молекулалар санын табу керек. Яғни 1 грамм көмір қышқыл газында қанша молекула болады? Бізде углерод көміртегінің молдік массасы берілген. Так, 12 грамм моль. Бұны граммды біз килограммға өткізетін болсақ, сонда 12, оның минус 3 дәрежесі килограмм моль болады. Ал кислородтікі де тура сондай, бізде 16 грамм моль, біз оны килограммға өткізетін болсақ, 16, бейті оның минус 3 дәрежесі килограмм моль болады.
Avogadro саны берілген, ол 6 бүтін 23 дәрежесіне тең. Біз бір. Ал енді біз молекулалар санын табуымыз керек. Ол үшін біз зат мөлшерінен пайдаланамыз. Зат мөлшерінің формуласы ню м бөлінген м немесе молекулалар саны қатысқан екінші формуласы бар n бөлінген n авогадро. Екеуін теңестірем. Теңестіретін болсақ m бөлінген m тең n бөлінген n авогадро. Осы жерден n-ді табуым керек. Яғни молекулалар саны. Сонда n тең болады. N авогадро былай қарай көбейеді. Сонда m n авогадро бөлу m. Бізде масса 1 грамм, оны килограммға өткізетін болсақ, оның минус 3 дәрежесі килограмм болады. Сонда оның минус 3 дәрежесі көбейту авогадро саны 6,2 бөлу мұлдық масса. Бізде көмір қышқыл газы деп тұр, емін ол? Көмір қышқыл. Көмір қышқыл газының малярлық массасын табайық. Сонда көмір қышқыл газының молер массасы, ол бізде көмір қышқыл газы CO2, дұрыс па? Сонда С бізде қаншаға тең? 12. 12 көбейту 10^-3 дәрежесі қосылу О бізде 16. Мына жерде 2 болған үшін, сонда 16-ны 2 көбейтем. 16 көбейту 2 көбейту 10^-3 дәрежесі бұл жазайық. Сонда көбейтетін болсам 32 болады. 32 12-ні қосатын болсақ, бізде 44. Оның минус 3 дәрежесі килограмм бөлінген моль. Яғни біз көмір қышқыл газының малярлық массасын тауып алдық. Енді мына жердегі m-нің орнына соны әкеп қоямын. Сонда 44 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі. Ал енді есептейтін болсақ, бізде так 6,2-ні бөлеміз біз 44-ке. Нөл бүтін 136. Мына жерде мына 10^-3 дәрежесі мен 10^-3 дәрежесі қысқарды. Сонда 0,136 көбейту. Мына жерде авогадроның 23 дәрежесі қалып кетіпті. Сонда оның 23 дәрежесі қалды. Сонда біз бұны қалай жазуымызға болады? 1,4 деп жазатын болсақ, былай. Сонда мына жерде 1,0 мен мына жерде 1,0 кетеді, мына жерде 22 қалады. Сонда 1,4 жуықтап алғанда, көбейту 10^-20. Отызыншы есеп. 5 сағатта так т тең 5 сағат. Массасы 47 грамм уранның 235 изотопы тұтынатын пәкі. Это 25%. АЭС-тің қуаты. Атом электр станциясының қуатын табуымыз керек. Яғни біз сағатты минутқа өткізуіміз керек. Бірінші граммды килограммға, пайызды санға өткізуіміз керек. Яғни бір сағатта 3600 болатын болса, біз 3600-ді көбейтетін болсақ, 5-ке 18000 болады. Сонда 18000 секунд. 18000 секунд. Ал 47 10-ның минус 3 дәрежесі килограмм болады. Граммды килограммға өткізетін болсақ, ал 0,025 болады. Бізде табуымыз керек, қуатты табу керек. Ал енді бізде мынау жақшаның ішінде керекті шамалар берілген, авогадро саны, уранның малярлық массасы және бір уранның бір ядросы ыдырағанда 32 10-ның минус 12 жол энергия бөлінеді екен. Сонда мен 47 грамм уранда қанша ядро бар? Бірінші соны анықтауым керек. Сонда молекулалар санын табу үшін мен малярлық массаның
Және мына массадан пайдаланып, заттың мөлшерінің формуласынан мынандай формамыз бар еді ғой. M бөлінген M, N бөлінген N Авогадро деген. Осы жерден N табатын болсақ, N тең болады. Но N көбейт, но N Авогадро. M көбейту N Авогадро бөлінген үлкен M. Осылай. Яғни мен 47 грамм уранда қанша ядро бар екенін тауып алуым керек осын. Осылай тауып алатын болсақ, так, n тең болады бізде. Бізде масса 47 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі. Көбейту Авогадро 6.102 көбейту 10-ның 23 дәрежесі. Бөлу 235 10-ның минус 3 дәрежесі. Мына жерде минус 3 пен минус 3 кетеді. Ал енді көбейтіп бөлетін болсақ, 47-ге көбейтеміз 6.102-ні, бөлу 235. Бізде 1.200.004 осылай шықты. Яғни көбейту 10-ның 23 дәрежесі. Оны былай жазуымызға болады. Мына жерден 1, 2, 3 нөлін беретін болсақ, сол жаққа сонда 1204 көбейту 10-ның 20-ші дәрежесі. Яғни 47 грамм уранда осынша ядро бар екен. Ал енді сонда бізде бір ядро ыдыраған кезде, мына жерде уранның бір ядросы ыдырағанда дегенде, бір ядро ыдыраған кезде 32 көбейту 10-ның минус 12 дәрежесі жол энергия бөлінетін болса, бір ядро ыдырағанда, енді бізде мына 1204 ядро ыдыраған кезде 10-ның 20-ші дәрежесі ыдыраған кезде қанша энергия бөлінеді? Сол x деп алайық, сол жерден x табайық. X табатын болсақ, сонда мына көбейт. Сонда 32 көбейту 10-ның минус 12 дәрежесі көбейту 1204 20-ші дәрежесі. Сонда мынау екеуі кетеді қысқарып. Сонда 8 қалады, оның 8 дәрежесі. Көбейтетін болсақ 1204-ке 32-ні көбейтетін болсақ бізде 38528 шығады. 38528 көбейту 10-ның 8 дәрежесі. Яғни біз қазма x дегеніміз 1204 көбейту 10-ның 20 дәрежесі ядро ыдыраған кезде бөлінетін энергия. Яғни мынау бізде E. Сонда былай жазуымызға болады. E тең 38528 10-ның 8 дәрежесі жол. Энергия бөлінеді екен. Ал енді бізде пәк берілген, пәктің формуласын пайдаланып, пайдалы жұмысты тола жұмысқа қатынасы, пәк деген бізде. Осындан бізде немесе тола пайдалы қуаттың тола қуатқа қатынасы деген сияқты. Ал енді бізде қуат дегеніміз өзі А бөлінген Т. Яғни мұна А бізде пайдалы қуат, пайдалы жұмыс. Яғни осы жерден пайдалы жұмыс табатын болсақ, мұна қуатты біз П әрпімен белгіледік, қой П-мен белгілей салайық. М білінде, П білінде белгілеуімізге болады негізі. Осы жерден А пайдалын табатын болсақ, П көбейту Т болады. Сонда мұна А пайдалының орнына, мұна жердегі, мен мұна П көбейту Т-ны апарып қойсам болады. Ал енді мына жерде А тола деген бізде ол толық жұмыс. Толық жұмыс мынау бөлініп шығатын толық энергия. Сонда мынау А тең Е болады. Толық жұмыс мынау Е тең. Сонда мынау формадағы А толаның орнына мен Е деп жазуыма болады мына жерге. Сонда формуламыз былай болып қалады. Эта тең А пайдалының орнына мен мынаны әкеп қоямын. П көбейту Т бөлу толық жұмыстың орнына Е-ні әкеп қоямын. Осы жерде мен P-ны табатын болсам,
Протеин болады. Но это көбейту е. Но е жоғары қарай шығады. А т төмен қарай түседі. Это көбейту е бөлінген т. Это деген бізде 0,125. Е дегенін тауып алдық. Мынаған тең. Қоятын болсақ 38528 оның 8 дәрежесі бөлінген т бізде 18000. Так, ал есептегенді. Көбейтіп 0,25-ке 38528-ді бөлетін болсақ 18000-ға бізде шығады екен 0,10-нан тағылай 0,53. Сонда көбейту 18 дәрежесі болып тұрды. Ал мына жерде менде ответтерінде мега мен жазылған. Сонда мега деген оның 6 дәрежесі. Оның 6 дәрежесін келтіру үшін мына жердегі 2 нөлді мына жаққа беретін болсақ, сонда 5,3 53 болады, иә? Ну, жауабында шамамен жуықтап 54 деп жазған. 54 оның 6 дәрежесі ватт. Немесе бұны 54 мегаватт деп жазуымызға да болады. Осындай ответтерді іздеймін. Мына жерде 54 мегаватт деген Б нұсқасында тұр екен. Осымен бүгінгі нұсқамыз аяқталды. 5301 деген нұсқаны бірге талдадық. Есеп шығару оңай болған шығар деп ойлаймын. Каналға тіркеліңіздер, өздеріңізді ойыңызды комментарияға жазып қалдырыңыздар.